Ассаламу алейкум, қазақ елі. Міне Шу қаласында одиночный пикетке шықтым мен. Тайга жол жок. Сразу репост сейчас вендешь, двери вендешь, джанджака. А то они сейчас могут отобрать у меня телефон и походу все стереть. Вон уже подъезжают, сейчас подъедут. Харабетте. Духтар ждет мы? Ага, ждет, кайзы бурлат, бурлуваты. Вот они. Өтіп кетті. Саламатсыз. Ау. Оқыңыз, оқыңыз. Бұқсылар кімдер? Бұлар тұтқындар, қамалып отқан. Қытайдағылар ма? Жоқ. Өзіміздің Қазақстанда. Революционер жігіттер. Шындықты айтқан үшін қамалып отыр бұл жігіттердің бәрі. Айналып қарап жүр. Пока қайсысы тоқтаған жоқ. Бау айналып қарап жүр бәрі. Вокзал, чудный вокзалы. Обязательно. Пока айналып жүрмеш, қайсы жақындамай жүр. Пока у них духу не хватает подойти. Это чудо вокзала. Лом, поликлиника. На память красно черным. Пока, наверное, прямой эфир с доктором Трамп. Или Траверимба. Алейкум ассалам, бауырларым. Алейкум ассалам, серік бауырым. Енді бірінші күн көп тұрмайтын сықылдым ғой, бір-екі сағат тұрамын да қайтам. Қазір ана участковыйдың әңгімесіне бару керек, вообщем сондай әңгімелер бар. Сол бір 12-ке дейін тұрамын, алла бұйыртса. Оға дейін алып кетпесе, 12-ке дейін тұрамын да соған қайтам. Участковыйға бару керек, анау мынау вообщем. Өскемендіктікке сәлем!
тістерін сындырып алады ғой олар мен тістеймін деп. Деснами буду грызть их. Сім жоқ болса да. Оралдыкілерге сәлем. Ассалам алейкум, Орал қаласы. Жалғыз өзім болғаннан кейін неудобнада түсіріңіз. Қасымдағы балалардың бәрін қорқып тастапты. Ешқайсысы көтермейді. Қайтадан жалғыз алып қалдым осы қалада. Все, все, отключать етпеймін. Прямой эфирді тұра беремін онда. Просто күнде суық екен. Ақтөбе, салам алейкум. Просто со стороны. Семей, салам алейкум. Шымкент, Кирге, салам алейкум. Ондай предложениелар көп болады, тіс салып берем дегенш. Алла разы болсын, рахмет дәрттеріңізге. Алматы, ассалам алейкум бәріктеріне. Қытайға жол жоқ. Мен қарсымын бұл бейлікке. Шықпайсыздар ма? Қашан қайын жатасыздар? Или әбден Қытай кірбанға ешіға жатасыздар ма? Шығыңыздар, айтыңыздар. Ауылда да жүр қақта. Ауылда да жүр жүр. Қытайға бәріміз қарсымыз. Енді айтпайсыздар ма сол қарсылықтарыңызды, үндемей жүресіздер. Ене үйде жатып ол ештеңке бітпейді онымен. Рахмет бұт қазақстандықтарларға. Степногор, салам алейкум. Астана, салам алейкум, Астана. Бәріктеріңізге сәлем. Оян, қазақ. Олайды да, ай шуда Қытай жоқ, сен де сол шығыр дейді ғой. Пока туға келмейінші. Қаймыз дейді. Пикет одиночный. Я против нашего государства. Адамдар әлі қорқады шуда. Қасындағы болған балалардың өзі қорқып тастаған, ешқайсысы көтермейді. Мен Өскеменге барып келгенше дейін болды. Үндерін өшіріп тастапты. Thank you.
Атыраулықтар, ассалам алейкум. Ағайындар, сразу репост жасай беріндейш, қазір мүмкін мен телефон тартып ап, қайтан ұлғалет епсіде ана дағымдайш. Жан жаққа жібере беріңіздерш. Арыс, салам алейкум. Все, келесі жолы сөйтіп айтам, аға билікке қарсымын деп. Үкіметке емес, үкіметке тойыз. Семей, ассаламу алейкум бәріктеріне. Уалейкум ассалам. Асылхан бауырым. Ақтөбе ассалам алейкум. Өскеменде болдым ғой, жайсанға бардық қой, біз сотқа содан кейін кішкене связға шығамай қалдым, атак связдамын. Мені бүгін кеше келгем ауылға, соның бүгін шықтым ғой пикетке одиночный. Я поликлиниканы алды ғой. Чудын адамдары болса келіңіздер, тартылды сандыдаш. Уалейкум ассалам. Не болды? Чай шам? Чай. Кайсы түнінде бастанды. Не болыш еді? Жоқ, ашын көрінді. Аблязы па, партиясы? Көше партиясы. Көше партиясы. Да, көше партиясы. Я шутный вокзалы. Жалғыз өзім жүрмін ғой, жалғыз өзім болғаннан кейін сұрамай тұрмын да. Шуға келді. Иә, шуды шулатуға келдім енді. Бәрі жақты шулатып, шуға келдім деп па? Прямой. Сесің ба? Сәлем айт қазасын, 359 адам көріп атыр.
Қолдаймыз, бірақ қорқып жүрміз ғой. Қорқпаңдар, немеге қорқасыңдар? Қашан қиын қорқасыңдар? Болды, шығыңдар көшеге. Жетеді, Алла бұйыртса. Қолдаймыз, бірақ қорқамыз дейді. Қорқпаңдар да, қолдаңдар да. Қашан қиын қорқасыңдар? Маған кесінде қосып берем көше партиясына. Мен қарсымын Қытай экспансиясына. Мен қарсымын биліктегі отырған адамдарға. Сол үшін шықтым көшеге. Бостандық тұтқындарға отырған политический заключенныйларға бостандық тілеймін. Талап етем. Ия, чудыкымын төлебейдемін. Запросто. Хотите видео, хотите, блайт срывалось. Джок чудан с кем шпаята пока. Бельмим гой. Хашпет, олар абден корпусан гой, мана джайсан габах перенче дин. Шхайсы кутермит. Сванда сам. Сван гранда корпусан с кулдой. Все, рахмет, Алла разы болсын сізге. Бәрі просто жан жағынан қарап отыр машинесінде, поликлиниканың терезелерінен, в общем, наблюдатели пока. Ар жақтан таксисттер, вокзалшылар тұр, олар да қарап тұр бәрі. Бәрі наблюдательдері. Пока, наверное, эфиримді не қылатырам, өшіретам, қолым жауырып бетті. Что-то перчатка кемей шырыптында. Или жалғастыра берейін ба? Пока тишина, ештеңе болып жатқан жоқ. Үкіметтің адамдары қарап өтіп кетеді.
халықта пока солай қарап өтіп кетіп жатыр. Чу қаласы, Чу. Жамбыл облысы Чу қаласы. Уалейкум ассалам. Димон Багат. Че там? Көріп тұрсың деп, пикет одиночный. Тыныштық. Қасымын осының бәрініш. Қытайдың келуіне қарсымын. Біздің биліктегі отырған адамдарға қарсымын. Ау. Сабыр сақтап тұрмын мен. Міне, пожалуйста, келді. Ассалам алейкум. Уалейкум ассалам, прямой эфир сразу айтам жігіттер. Инспектор Сармолда. Айта бер, аха. Не жағдаймен аға, неге наразысыз? Одиночный пикет. В целях. В целях. Көріп тұрсыз ғой. Біз көрмей отырсыз ғой, сізден сұрап отырмын. Міне көріп тұрсыз, оқыңыз. Сіз көрсетіп жүрсіз документіңізді. Ага. Конституция бойынша 37-ші бап, мен имею полное право тұрған қыш. Санкционированный? Не санкционированный, о, одиночный пикет, санкционированный, керек жоқ. Так, тоқтай тұрыңыз, тоқтай тұрыңыз. Танысқан жоқ мен. Жиналмайсыз ғой, получается. Жоқ, жалғыз едім, тұр. Оған рұқсат бар. Рұқсат бар, егер рұқсат болса, фиксировать етіп алайық так. Конечно, фиксировать етіп. Ау, конституция. 37-ші. Сіз айтып тұрсыз, санкционированный деп. Мен сізге айтам, конституция бойынша маған рұқсат берілді. Қай жерден берді? Конституция. Кім сізге рұқсат берді? Конституция деймін сізге. Тағы айтам. Нұрсұлтан Назарбаев беріп тұр маған сол рұқсатты ше. Конституция. Қазақстан конституциясын оқып па едіңіз? Конечно. Жоқ, тосынешін білген сен, заңды білесіз ба? Старший капитан. Енді заңды білсеңіз, онда барып оқысаңызшы, 37-ші конституцияда 37-ші бапта не... Мен имею полное право говорить, высказывать, стоять. Понимаете? Білді. Мені күнің бәрі заңсыз дейді нақсылер. Удостоверениесін көрсетпеді, толық ознакомленияға дейін. Заңсыз деп. Мен сізге ешнәрсе айтқан жоқ. Енді сіз маған қазір айтып тұрсыз ғой, кім рұқсат берді, кім? Жоқ, сіз маған айтып тұрсыз, кім рұқсат берді? Маған айтты, мен сізге айтамын, конституция рұқсат берді маған. Да. Сіз оқымағансыз ғой, походу, конституция. Мен көтеріліс жасап жатқан жоқпын. Мен үгіт насихат жасап жатырмын, иә. Мен қарсымын Қытайдың келгеніне қарсымын. Мен қарсымын осы кісілердің отырғанына қарсымын. Мен енді мына кісілердің отырғанына қарсымын. Түсірдіңіз ба? Өзіңіз не істеп тұрғаныңызды түсірдіңіз. Түсірдім, мен прямой эфирде тұрмын, міне. Мен зачем? Міне, пожалуйста, мен прямой эфирде. Қайсы Қытайда не көрсетілген? Причем ол қайсы? Мен ауызбен айтып тұрмын да, Қытайға қарсымын мен. Бізде сіз нелерді көтеріп жазып алғансыз? Немеге деп жазып? Қайсымыз кім жүрді? Уважаемый Битек, сіздің аты жөніңіз қалай? Бақтыбай Бағдат Құрмантайович. Бақтыбай Бағдат Құрмантайович. Бағдат Құрмантайович қазір руководство Шуского РОП сейчас вызывает вас. Ну, зовет вас. Нет, нет, нет. Только по повестке. Только по повестке. Жоқ, мен оған уже мен жоқ деп бармаймын еш қайаққа. Жоқ. Қонзаңызшы. Мен сізге не қылдым? Ондай болса жарты метр ма? 1 метр ары тұрыңызшы. Бармаймын. Басшылығыңызға звон. Мен басшылығым, мен тұрдыңыз. Атыңыз кім дедіңіз? Менің басшылығым бар, прямой телефоны бар. Звондасын маған ондай болсашы. Ағас, атыңыз кім? А сіздің атыңыз кім? Айдар менің атым. Таныстыңызшы, удашым. Мен танысқан жоқпын деймін. Бүйтіп ашып жаптым. Сіз видеокамерадан, сіз өзіңіз оқыған жоқсыз, сіз видеокамераға түсіріп отырсыз. Сіз сөзден ақ оқып аласыз ертең. Бүгде жоқ. Жүрсеңіз, бармаймын, мен не үшін барамын? Атыңыз. Сен менің үйіме барасың ба? Барамыз кетіп барамыз. Жоқ, вообще да? Мен каждый день жүр кеттік десе бара берсем не болды? Қазір сендер көрсіңдер мен жоқ. Көшеге алып кетіп қарамын. Маған без разницы. Маңғаншы, сіз маңғаншы. Тыңдаңыздар.
Сіз мені, например, если вы задерживаете, ондай болса, ондай болса, бармаймын. Мен сізге тағы айтам, мен Шу аудандық бөліне барғым келмейді. Сол. Қанағатсыз ба не ол жерде? Конечно, конечно қанағатсыз. Не үшін барып келдіңіз ғой? 5 рет па, 6 рет барғанбыз? Неге бардыңыз енді? Бастықтарына да бардым. Қазір сізді шақырып отыр. Бастық келсін өзі, үйге звондасын, мен номер. Жоқ, бармаймын шақырыш. Атын айтыңызшы. Бармаймын деймін шақырыш. Барғанамыңыздың атын айтыңызшы. Так, Михан, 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 Михан. О, Михан. Его блин, он даже. Чё, бармай мишка ехал? Мишка ехал, бармай, май бит пиздец. Каждый день жирде буки. Мин, зан ты косит не шунда. Зан маган косит пен, что маган запрещен. Маган жахн да мальчик, а что не? А ты сам знаешь? Я. И? Почему курган сурган? Ола, калай вот рисал, ола, бля, полиция заключенный, ларда. Олар полиция заключенный. Олар үкіметке қарсы шыққаннан кейін олар жауып тастады шы. Сот решение шығарды ғой. Дұрыс па? Сот мен сізге сот. Сотқа барып қасыңыз бідіріңіз болмаса қазір жүріңіз. Бармаймын мен шаққа деймін. Мен шаққа бармаймын. Артынан біз талап етеміз заңды. Айыз, айтыңыз, ай. Жүріңіз. Бармаймын. Заңды тұрмаққа алып келіңіз. Или болмаса қазір осы жерде. Мен сізге тағы айтамын, капитан болсын. Жо, стомаз, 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 стомаз. Не, не, уходите, уходите, не. Эй, что мы делаем? Мы с вами там заняты, мы с вами. Джирнгс, уважаемый, Джирнгс. Бармен Дим. Бармен Джирнгс, да, блядь. Бандит с нами не снят, Сандери. Он дай босса, босса, джаз на банджа. Протокол джаз перенде или что там. Бармен Дим, давай там. Месяц сидели, сын бармен Дим, бахтай, бахтай, бахтай. Бермен Дим, я вам. Бармен Дим. Самади, самади. Или? Артем, знаешь, что не мин? Я минут четырм. Мин сидят им Бахтыбай, Багдад, Курмантай, пундими. Эй, мин казак, мы как так читали азамат, ё мое. Казак, мумин. Міне мына кісі таниды мені ше. Міне мына кісі таниды. Саламат, жақсы. Жақсы. Заңды түрде айтып отыр. Артур, Артур деші. Прямой эфир. Отыз жеті бапты. Ашыш маған, қайсын. Мына кісіге көпеніз керек жоқ маған. Керек жоқ. Қазақстан Республикасының конституция бойынша 37-ші бабы маған рұқсат беріледі. Битимин, бармаймын, бармаймын. Хотите вот колаймды брату алып кетіне бармаймын мен шқайқа. Ондай бұл сағы тұрыңыз. Ондай бұл сағы тұрыңыз. Мен сіздің заңды талап емес. Ондай болса, давайте составляйте протокол и ушел Ахасян. Әлі прокурорды, например, біледі. Мені кім екен, Максы де біледі, например, кім екен біш. Мен мына кісі, мен ішкі саясаттың бастығы сұра. Аға, айта беріңіз. Сізге өткен жолда түсіндірдім. Не деп түсіндірдіңіз? Заңды. Аға. Жо, жо, жо. Тоқаев маған рұқсат берген жолы. Жоқ, енді заңнамамен реттеледі ғой. Жоқ, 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 жоқ. Сіз бәрі өтірік. Мен ешкіммен рұқсат алмаймын, жалғыз өзім шыға беремін. Спокойно, ешкіммен рұқсат алмайсыз. Заң талабы. Түсіндіңіз ғой. Жоқ, түсінген жоқ. Сіздер неге десеңіз маған өтірік қағаздарды бердіңіздерші? Жоқ, өтірік емес. Өтірік ма? Мен сіздің ондай қағаз білесіз ба? 100-ін алып келіп берем. Жоқ, маған конституцияны алып келіп беріңізші. Маған конституцияны алып келіп беріңіздер. Бұл сіздің әрекетіңіз заңмен реттеледі. Ондай болса мен заңсыз істесем, мен соттаңыздаршы. А если соттаймайсыздар ма, онда значит менікі заңды. Бұл басымды ауыртпаңыз, шәке. Мен уже тыңдап тыңдап шаршадым сізді ше, потому что өз қағаздарыңызды бересіздер постоянно.